Амансыңдар ма балалар? Тәуекелге бел буған халары асу болар. Тәуекел тау шығар деп Балапан арнасындағы Тәуекел спорт додасы басталды. Тәуекел спорт додасының жүргізушісі мен Қуаныш Қонысбек және бүгінгі қатысушылармен таныс болайық. Мәкен отбасы, Ұлтанов отбасы, Күзембаев отбасы, Ербол отбасы. Ал ата-аналар, құрметті балақайлар, ер жолдасы Тәуекел дейді. Сондықтан да қазір үлкен сайысқа түсетін боламыз. Ендеше алғашқы сайысты бастайық. Дайынбыз ғой? Дайынбыз. Ережесі экранда. Ойыншылар бір қолымен таразының оң жағындағы арқанды тартып, екінші жағындағы себетті жоғары көтереді. Ал екінші қолымен үстелдің үстіндегі доптарды сол себетке дөп түсіруі керек. Әлі келген алып та жығады, шалып та жығады деп, төрт ойыншымызды, төрт бүлдіршінімізді ептіліктерімен мергендіктерін алғашқы сайысымыздан сынайық ендеше. Бірінші болып бастайтын біздің сайдың тасындай нағыз ер жігіттеріміз Алихан мен Нұр Аят бастасын. Айлалы батыр алдырмас дейді, сондықтан да андағы арқандарыңды не ғұрлым қаттырақ тартқан сайын, жәшіктерің со ғұрлым жоғарға көтеріледі. Сол кезде сүру оңайыра. Бір, екі, үш, кеттік! Дәл деп, мергендіктерің өте маңызды. Ай, жарайсың міне, Нұр Аяттың жәшігінде бір доп бар. Қап, Алихан асықпа. Ай, жарайсың міне, бұл ойында Нұр Аяттың қанжығасында бір доп бар, Алиханның қанжығасында екі бірдей доп бар. Я, ойында жалғастыратын аяулым мен Әбу Бәкір. Келіңдер балалар. Алға, сәттілік. Бір, екі, дайындаламыз. Үш, ойын басталды. Алға, алға. Асықпаңдар, асықпаңдар. Аяулым, асықпа. Ай, жарайсың міне Әбу Бәкірдің жәшігінде бір доп. Қап әттеген ай, аяулым. Аз ғана қалды. Енді сәл кішкене дәлдесің. Ай, жарайсың міне. Әбу Бәкірде міне аяулымда да бір доп бар жәшігінде. Жарайсыңдар. Әбу Бәкірде үш доп, аяулымда екі доп. Ал ата-аналар, қызық ойын беген? Әрине, ойнағыларыңыз кеп тұр ма? Ойнаймыз. Ойнайық, иә? Алихан мен Нұр Аяттың ата-анасы, келіңіздер Қанат пен Алтынай. Бір, екі, үш. Алға, анашым. Алға, анашым. Опа. Айтырыңыз. Жақсы. Қанат, сізде неше доп болды? Екі доп түсті ма? Екі доп, сізде Алтынай? Бір доп. Жақсы. Ойынды жалғастырайық. Аяулымның анасы Бірлес. Әбу Бәкірдің әпкесі Айшолпан. Келіңіздер. Ал аяулы мен Әбу Бәкір допты алып беріп тұрыңдар. Бір, екі, үш. Кәне, алға, алға, сәттілік. Алға. Жарайсың, ашым. Ай, жарайсыз. Бір ұпай. Керемет. Тағы. Екеу. Ой, жарайсыз, түк шіркін. Керемет. Айшолпанда үш доп, аяулымда өкінші көрей доп түспеді. Бірінші ойынның қорытындысы бойынша Нұр Аятта 20 ұпай. Аяулымның тобында 40 ұпай. Алиханның тобында 40 ұпай. Әбу Бәкірдің тобында 60 ұпай. Ай, жарайсыңдар балалар. Келесі ойынның шарттары мен ережелері экранда.
Қазір жүргізуші түрлі түсті 10 текшені көрсетеді. Ойыншылар олардың түстерін есте сақтап, белгі берілгеннен соң ретімен жинап шығулары қажет. Қала халқының салтанаты бала ата-ананың қолғанаты дейді. Балалар ата-аналарыңа қолғанат болып үйде көмектесесіңдер ме? Иә. Алихан ач, не істейсің сен үйде? Үйде анама көмектесем. Не істеп көмектесесің анаңа? Үйді тазалауға. А, үйді тазалайсың ба? Ой, жарайсың, сыпырасың, е? Жуасың. Керемет. Әбубәкір, сен не істейсің үйде? Ыдыс жуам. Ыдыс жуасың ба сен? Мәссаған. Жарайсың, тағы да не істейсің? Тағы інілеріме қараймын. Інілерің тамақ жасамайсың ба? Жоқ, жасаймын. Жасай алмайсың ба? Жақсы. Ал? Мен сабағымды жақсы оқимын және үйді жинауға анама көмектесем. Тамақты кім жасайды үйде? Жасай алмаймын. Сен жасай алмайсың ба? Жоқ. Жарайды. Ал кеттік, бастайық. Есте сақтап алыңыздар. Қоңыр, қызыл, көк, ашық жасыл, күлгін, қызғылт сары, жасыл, сары. Сақтадыңыздар ғой? Иә. Yeah. Кеттік ал. 1 2 3 ойынды бастайық. Жақсы. Ал тексерек, барлықтарыңда қоңыр бар ма? Бар. Бар. Екінші түс. Қызыл. Бар. Барлығында дұрыс. Үшінші. Көк түс. Кімде қате? Нұраят пен Әбубәкірде бір-бір қатеден. Төртінші. Ашық жасыл. Бар. Нұраят пен Әбубәкірде екінші қате. Күлгін. Бар. Бізде қате. Аха, Нұраят та қате, Әбубәкірдікі дұрыс. Одан кейін қызғылт сары. Бар. Нұраят та қате. Жасыл. Бар. Нұраят та қате. Соңғы сары. Бар. Жоқ. Жақсы. Ал ойынның қорытындысы бойынша Нұраят та 5 ұпай. Әбубәкірде 8 ұпай. Алиханда 10 ұпай. Және аяулымда 10 ұпай. Жарайсыңдар, балақайлар. Келесі ойынның ережесі экранда. 5 шарды шытырман жол арқылы кезек-кезек өткізіп, төмендегі ұяшықтарға орналастырыңыз. Сабақ дене сәтімен деп, жеңіске деген қадамдарыңызды ары қарай жалғастырыңыздар. Сіздерге 2 минут беріледі. Бірінші бастайтын бізде аяулымның тобы мен Әбубәкірдің тобы. Ендеше 1, 2, 3 ойын басталды. Кеттік! Екі минут берілді сіздерге. Керемет, Әбубәкірде міне. Бір добы нысанаға түсті. Жарайсың, Әбубәкір. Қырық секунд уақыттарыңыз қалды. Қабат деген ай. Ал, аяулым. Жылдамдатайық, 30 секунд. Уақыттарыңыз бар. Мама. Қабат деген ая. Қабат деген ая.
Қабат деген ай. Осымен ойынды тоқтатамыз. 2 минут уақыттарыңыз өтті. Әбубәкірде насанасында бір доп, аяулымда өкінішке орай әзірге ұпай саны жоқ. Ал жақсы. Орындарыңызға келіңіздер. Келесі топ Алиханның тобы мен Нұраяттың тобы. Дайын болсақ, ойынды бастайық. 1, 2, 3. Кеттік. Қабат деген ая. Қабат деген ай. Ай, аттың ай. Ай, жарайсың, міне. Ал бұл ойында Нұраятта ұпай жоқ, ал бізде Алиханда бір ұпай бар. Бір добы насанаға дөп түсті. Жарайсың. Ал енді ата-аналар, келіңіздер, сіздерді бір сынап көрейік. Ойынды жалғастыратын Аяулым мен Әбубәкірдің ата-аналары, яғни нақтырақ айтқанда, Әбубәкірдің әпкесі Айшолпан мен Аяулымның анасы бірлес. Ал балалар көмектесіп тұрамыз. 1, 2, 3 уақыт кетті. 2 минут уақыт. Қап, қап. Бірлес. Міне. Ебін тауып алған сияқты. Ай, жарайсы. Міне, ақырын, ақырын. Асықпаған арбамен қоян алар деп бірлес. Қап, Айшолпан, сіз асықпаңыз енді. Әлі бір минуттан астам уақыттарыңыз бар. Сондықтан да, ал біз қолдап тұрайық, е? Алихан. Ай, жарайс, енді асықпау керек, енді асықпау керек. Ой, жарайсыз! Сүпетті. 30 секунд уақыттарыңыз қалды. Қалды. 15 секунд уақыттарыңыз қалды. Әзірге Аяулымның тобында бір ұпай бар. Ойын тоқтасын. Рахмет. Айшолпан, сіз қобалжып қалдыңыз ба? Әлде жаңағы асығып кеттіңіз ба? Не болды? Қобалжуым бар. Қобалжуыңыз да бар, асығыңыз да бар, е? Айшолпанда, яғни Әбубәкірдің тобында ұпай жоқ, ал Аяулымның тобы бірлесте бір ұпай бар. Орындарыңызға тұрыңыздар. Келесі Алихан мен Нұраяттың ата-аналары Қанат Мырза мен Алтынай Мырзаны шақырайық. 1, 2, 3 кеттік. Қатты арбы жылжыққан сайын бұл доптарды ұстай алмайсыз. Ақырын, ақырын ғана. Қап. Алтынай, асықпаңыз. Қосам, қойтыр. Бір минут уақыттарыңыз бар. Қабат деген ай. Ай, жарайсыз міне. Нұраяттың тобында бір ұпай бар. Қанеке? Жап-жақсы келе жатыр едіңіз. Не болды? 20 секунд уақыттарыңыз қалды. Ойын тоқтасын. Болды. Қанеке,
Не болды? Олым жүрмей қалды. Алдың қойдың бәрінен жап жақсы келе жаттыңыз да, мынадан сүрініп кеттіңіз, е? Жақсы. Ал бізде Алиханның тобында опай жоқ, Нұраяттың тобында бір опай бар. Бұл ойында достық жеңді деп айтуға негіз бар, себебі барлығында бірдей 10 опай. Жарайсыңдар. Ойында ары қарай жалғастырайық, я балалар. Бұл соңғы, яғни шешуші кезең. Ендеше ойынның шартымен таныс болу үшін экранға назар аударайық. Жерде үш қатарға тізілген 9 шеңбер бар. Ойыншылар екіге бөлініп, түрлі түсті дорбашаларды шеңбердің ортасына кезекпен қоюы керек. Бірінші болып 3 бірдей дорбаны қатар жинаған топ жеңімпаз атанады. Ал қатысушылар соңғы түйенің жүгі ауыр дейді. Дегенмен бұл шешуші соңғы ойын екенін тағы да естеріңізге сала кетейік. Ал бізде көңілді шеңбер ойынын бастайтын аяулымның тобы мен Нұраяттың тобы. 1, 2, 3 аяулым. Кет, баста. Жақсы. Жақсы. Болды, жеңілдіңіздер. Бұл жерде міне аяулымның тобы үш түс қиғашынан бірге шығып кетті, е? Сондықтан рахмет. Ал дегенмен Нұраят, сен көңіліңді сүрме. Келесі топ бізде Алихан мен Әбубәкірдің тобы. Әбубәкір баста. Алихан кетті. Жақындап тастасаңыздар болады. Алихан. Ал жақсы, бұл жерде енді Әбубәкірдің әпкесі Айшолпан. Сіз ойының шартын бұздыңыз, сондықтан жеңілдіңіз. Ренішіңіз жоқ қой? Ойының шартын бұзбау керек. Жеңіске жеткен Алиханды құттықтап қоюға болады. Аяулым мен Алиханда жалпы ұпай сандар бірдей шығып тұр. Сондықтан да менде бір керемет ұсыныс, осы көгілдір шеңбер ойынын осы екі топ ойнасаңыздар. Ал бастай ғой. Кетті. Ойын шартын бұзсаңыздар, ойыннан шығасыздар. Ай, тамаша, міне. Алихан отты. Ал, жалпы опайларыңызды қазір анықтайық. Көре-көре көсем боласың, сөйлей-сөйлей шешен боласың демекші, күннің суығына қарамастан 4 бірдей міне ойынды аяқтадық, е? Енді жалпы опайларыңыз бойынша Нұраяттың тобында 35 ұпай. Аяулымның тобында 70 ұпай. Әбубәкірдің тобында 78 ұпай. Алиханның тобында 80 ұпай. Балапан телеарнасының тәуекел бағдарламасына қатысып, жақсы ойын көрсеткен үшін Сержанұлы Нұраят марапатталады. Және тәуекел спорт додасының атынан керемет өзіңе сыйлық ала ғой. Балапан телеарнасының тәуекел бағдарламасына қатысып, жақсы ойын көрсеткен үшін Мәкен Аяулым марапатталады. Және керемет сыйлық өзіңе ала ғой. Ал бізде келесі айналымға өткен Алихан мен Әбубәкірдің тобы құттықтаймыз. Жарайсыңдар жігіттер. Ал құрметті қатысушылар, құрметті балалар, сендерді келесі айналымда күтетін боламыз. Құтты болсын тағы да. Құрметті Балапан телеарнасының көрермендері, мықтылар мен білімділердің додасы Тәуекел реалити шоуының бүгінгі саны өз мәресіне келіп жетті. Сіздермен бірге болған мен Қуаныш Қонысбек. Қоныстарыңыз көбейіп, қуаныштарыңызда жүздескенше аман сау болыңыздар!